Иә, сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз қайда келдік? Қайда келдік? Ясин. Кафеге. Ойнайтыны бар кафеге келдік, иә. Яғни Ясин деген кафеге келдік. Ол жерде біз достарымызбен, туысқандарымызбен осы балдардың Ойнаймыз қазір. Яғни бұлар бір-біріне андай есімдерімен ойнайды. Менің атым Раяна бір нәрсе дейді. Иә, Р-дан басталатын зат алып келеді деген сияқты. Ал біз, үлкендер, Тайный Санта ойнаймыз. Мына кафенің іші күшті екен. Мына жақта ойнайтын бар, мына жақта тамақ ішетін жақтары бар екен. Бізбен бірге болыңыздар. Біз келген жерде осындай ойнайтын нәрсе, ойнайтын жер бар екен. Мына жақта балдар құрап жатыр. Нұрәли қайда екен? Альфия, не ойнап жатсың? А, құрастырайын деп жатсыңдар ма? Құрастырма, күшті ойнай беріңдер, иә. Қазір келемін. Нұрәли қайда? Осындай енді шағын ғана екен, кафенікі болғаннан кейін. Мындай мына жерде сурет салатын бар екен. Мынаның ішінде, вау, мына жақта біздің қыздар. Көркем, сәлем де! Медикош, сәлемдеші, сәлем! Бұлар жаңа жылдан келген кейін ойнап жатыр. Вау, Нұрәли, Сұлтан бар екен мына жақта. Сәлем де, сәлем де! Вау, сәлем! Осындай ойнайтын жерлер бар екен. Бала шаға тамаққа қарамай ойнап жатыр. Вау, Әділжан, сәлем де! Әділжан, привет де, привет де! А, сәлем де! Бокс та жүр екен, бәрі жүр екен осы жерде. Медикош көйлегін шешуге самасы келмей ойнап жатыр, иә. Медикош, Көркем, қарашы маған. Көркем неткен сұлу болып тұр! Вау, қолына осындай жағып алған ба? Көрсетші, кәні. Мәссаған, міне, осылай балдарға қызық болып жатыр. Бұлар тамаққа қарап отқан жоқ ешқандай. Тамақ арасында барып, шығып шығып, бір екі пицца жеп кетіп жатыр. Раяна, привет де! Привет, сәлем! Мынау Альфия, мынау Аяукаш. Ау, бетіңе ма? Иә. Қазір айтамын, қазір. Әділжан, қой. Мында да балдар ойнап жатыр қазір. Альфия, привет! Раяна, привет! Қорықпаса. Аяукаш, привет! Мына жақта қырғын подарка беріс болып жатыр. Альфияға ма? Не бұл, не бұл? Вау, Альфия, мына жақта саған. Вау, ұнады ма? Күшті ма? Аяукашқа ма? Көйлегіме киіп ал. Вау, күшті! Раянаға. Раянаға подарка. Кән, вау, бала шаға подарки қарық болып жатыр, иә. Күшті, күшті подаркілер алып жатыр бала шаға. Інім мен келінім беріп жатыр. Ұнады қыздарға, күшті. Қазір балдар есімдерінің атынан бастап бір біріне подарок сыйлайды. Бізде кім бастайды? Сұлтан бастайды, иә. Есімі Сұлтан, сағыз ба? Сұлтан, менің атым Сұлтан де. Сұлтан, Сұлтан сағыз береді, иә. Ұстай ғой, сен аласың бұны. Менің атым Аяулы, мен Альфияға. Иә, ішінде не бар екен, айтып берсей, көрсетіп бер. Сен маған бересің. Анда, кешіріңіз. Маған бересің. Айта ғой, Аяукаш. Шоколад. Аяз ата шоколад, Аяулым. Сосын мынандай Арман деген печенье беріп жатыр. Бер енді, мынаны ұстай тұр сен. Енді Альфия. Альфия, сен не берейін деп жатсың? Аш, аш! Шуламаймыз, шуламаймыз. Альпен Гольд адам басталатын және Активия, иә. Молодец! Айзере, Айзере Раянаға береді. Ойбай, қазір. Айзере Альбени, Ава ма? Ава деген сок берді. Енді сал. Менің атым Аяна. Раяна рамен және Рдан келетін Рошен шоколад және Рич деген сок. Қайтадан салып бер, күшті. Так, Аяру, Аяру Макошқа тұрады. Альпенгольд. Анар дәмімен. Анар дәмімен фанта дейді. Вау! Мармелад жеп қойды ғой. Иә, Марғұлан, иә, мармелад береді, иә, Нұрәлиге. Ала ғой, Нұрәли. Жоқ, мынаны ұста сен, иә. Нұрәли, бұның аты, сенің атың кім? Нұрәли. Нұрәли не берді, көрсете ғой. Аш, мынаның ішіндегіні аш. Ала ғой. Әділжанға бер, сөйтті. Иә, Нұрәли, нежный деген йогурт және не бар тағы да? Так. Нут, нут, нутго ма, сондай деген шоколад, в общем. Менің атым Әділжан, мен болса. Аха, мынаның ішіне сал. Әділжан, Әділжан не береді екен? Жырта сал. Әліппе. Е, ой, молодец. Е, бәсе, мынау ше. Нұрәлиге беремін деп қоймайтын да. Бағлан. Фокс, сен аяуға шыға бер. Сен аяуға шыға бер. Мен Сұлтан жаман ғой. Ә, Сұлтан алған Бере жоқ. сал, біреуін. Бар, не берсең. Жоқ, кейін ауыса береді, бере берсін. Барни және банан. Молодец. Ұнады ма маған? Привет деңдер. Ұнады ма? Күшті ма? Иә, всем пока.